Гендік инженерия немесе генетикалық инженерия бұл генетикалық және биохимиялық әдістердің көмегімен түрі аралық кедергілері жоқ, тұқым қуалайтын қасиеттері өзгеше, табиғатта кездеспейтін жаңа гендер алу. Молекулалық биологияның бір саласы болып табылады. Гендік инженерия әртүрлі организмдер геномның бөлігінен рекомбинантты ДНК құрастырумен қатар, ол рекомбинантты молекулаларды басқа ағза геномына енгізіп, жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Гендік инженериядағы тұңғыш тәжірибені 1972 жылы американ биохимигі Берг іске асырды. Ол маймылдың онноген вирусы SV40-тың толық геномын, бактериофаг L геномының бір бөлігін және барлығымызға белгілі Escherichia coli бактериясының галактоза генін біріктіру арқылы рекомбинантты, басқаша сөзбен айтқан кезде гибридті ДНК алды. 1973-74 жылы Америка биохимиктары Коэн мен Бойер түрлі ағзалардан бөліп алынған генді бактерия плазмидасының құрамына енгізді. Бұл тәжірибе басқа ағзалар гендерінің жаңа ағза ішінде жұмыс істей алатынын дәлелдеді. Жануарлар клеткалардан жүргізілген тәжірибелерде бір клетканың ядросын екіншісімен алмастыруға, екі немесе бірнеше эмбриондарды қосып біріктіруге, олардың бірнеше бөлікке бөлшектеуге болатыны анықталды. Гендік инженерияның теориялық негізіне генетикалық кодтың әмбебаптылығы жатады. Бір ғана кодтың әртүрлі ағзадағы белок молекулаларының құрамына енетін амин қышқылдарын бақылай алатындығына байланысты, ДНК молекуласын кез келген бөлігін басқа бөтен клеткаға апарып салу, яғни молекулалық деңгейде будандастырылу теориялық тұрғыдан алғанда мүмкін екені анықталды. Жануарлар, өсімдіктер және сондай-ақ микроорганизмдердің қызметін қолдан басқаруға болатындығы дәлелденді. Ауыл шаруашылығында өсімдіктің атмосфералық азотты өзіне жинап, гендік инженерияны, молекулалық және клеткалық инженерия белгілі бір мақсатпен жасанды айқын қасиеттері бар генетикалық материалдарды алдын ала құрастырып, оларды басқа клеткаға енгізіп, көбейтіп, зат алмасу процесін өзгеше жүргізу. Бұл әдіспен организмдердегі тұқым қуалайтын информацияны көздеген мақсатқа сай өзгертіп, олардың геномдарын белгіленген жоспармен қайта құруға болады. Гендік инженерия ол функционалдық активті генетикалық құрылымдарды рекомбинанттық, яғни ата-ана екі ДНК молекула арасынан пайда болған буданның ДНК молекулалар түрінде қолдан құрастыру болып табылады. Гендік инженерияның мәні жеке гендерді бір организмнен алып, басқа организмге көшіріп орналастыру. Бұл рестриктраза деген фермент пен лигаза ферментінің ашылуы негізіне мүмкін болды. Рестриктраза ферменті ДНК молекуласының нақты белгіленген жерлерін кесіп алады да, осылай фрагменттерді түзеді. Ал лигаза керісінше ферменті гетерогендік ДНК-ның фрагменттерімен бүтін тігіп отырады. Құрамда шығу тегі әртүрлі ДНК-лары бар молекуланы біз рекомбинанттық молекула деп атаймыз. Вектордың көмегімен эукариоттардың бөтен ДНК-сы клеткаға еніп, геномға интеграциялана алады. Сонымен қатар прокариоттар мен вирустардың зерттелетін ДНК молекулалары нақты белгіленген жерден кесіліп, одан кейін бұл жерге эукариоттардың қажетті бөтен гені енгізіледі. Осылайша рекомбинанттық, яғни гибридтік ДНК түзіледі. Осы түзілген гибридтік ДНК тірі клеткаға енгізіледі. Жаңа геннің экспрессиясы басталғаннан соң клетка сол белгіленген белокты синтездей бастайды. Сонымен клеткаға рекомбинанттық ДНК молекуласы түрінде жаңа генетикалық информацияны енгізіп, соңынан жаңа белгісі бар ағзаны алуға болады. Мұндай ағзаны трансгендік немесе трансформацияланған ағза деп атайды. Осылайша гендік инженерияның дамуына негіз болған молекулалық биология мен молекулалық генетиканың мынандай жетістіктері бар. Рестриктаза мен жаңа айтып кеткен лигаза ферменттерінің ашылуы, гендік химиялық заттарды және ферменттерді қолдану арқылы синтездеу, бөтен генді клеткаға тасымалдаушы векторларды пайдалану, сондай-ақ бөтен генге ие болған клеткаларды таңдап бөліп алу жолдарының ашылуы. Жалпы алғашқы рет рекомбинанттық ДНК 1972 жылы ақш-та Бергтің лабораториясынан жасалды. Трансплантация дегеніміз не? Ол дегеніміз жалпы өнімді малдардың бір немесе бірнеше эмбрионын алып, өнімі төмен малдарға салу арқылы жүргізіледі.
Трансплантацияны қолдану генетикалық құнды бір аналықтан ондаған есе көп ұрпақ алуға мүмкіндік береді. Бұл технология жануарлар өсіп-өну биологиясының зор табыстарына негізделген. Оның ішіне мына тәсілдер кіреді. Гормондар арқылы суперовуляция. Ұрпақтар бойынша бағаланған аталықтардың ұрығымен донорларды ұрықтандыру. Сондай-ақ эмбрионды тауып алу және оның сапасын анықтап сақтау және реципиентке көшіріп отырғызу, немесе оны сұйық азотта криоконсервациялау, жібіту және отырғызу. Жалпы бұл гендік инженерия қандай салада пайдаланылады? Гендік инженерияда гендерді тасымалдау арқылы түр аралық кедергілерді жойып, қажетті тұқым қуалайтын белгілерді бір организмнен екіншісіне беру іске асырылады. Инженерия түсінігінің өзі құрастыру деген мағынаны береді. Олай болса, гендік инженерия организмнің жағымды белгілерін сақтай отырып, оған арнайы мақсатта қосымша жаңа қасиет беріп, генотипін қалаған бағытта өзгерту болып табылады. Гендік инженерияны ауыл шаруашылығында, медицинада пайдалану арқылы өсімдіктер, жануарлар мен микроорганизмдердің қажетті гендерінің қызметін басқаруға мүмкіндік туды. Жалпы соңғы жылдары гендік инженерияның көмегімен бактериялық клеткадан вирустық ауруларды емдеуге қолданылатын интерферон және өсу гормоны соматотропин нәруыздарын алуға қол жетті. Қант диабеті ауруын емдеуге қолданылатын инсулин гормонын алудың арзан жолы табылды. Бұрын инсулин жануарлардың ұйқы безінен өте қымбатқа түсетін жолмен алынатын болған. Қазіргі кезде гендік инженерия әдісімен ішек таяқшасы бактериясынан да бөлініп алатын болды. Жалпы жануар селекциясына гендік инженерияға байланысты австралиялық ғалымдар геннің құрамында өсу гормонының генін енгізе отырып, кәдімгі шошқаға қарағанда 2 есеге жылдам өсетін шошқаның жаңа қол тұқымын шығарды. Ағылшын ғалымдары геномына қанның ұюын тездететін ген енгізілген қой алды. Мұндай қойдан бөлініп алған арзанға түсетін препаратты гемофилия ауруын емдеуге қолданылады. Сондай бұршақ тұқымдас өсімдіктердің тамыр жүйесінде азотты тұтатын қасиеті бар түйнек бактериялары селбесіп тіршілік ететін белгілі. Олар топырақты азотты қосылыстармен байытады. Қазіргі кезде осы бактериялардағы азотты тұтатын генді астық тұқымдастар геномына енгізу жұмыстары жүргізілуде.